Елімізде енгізілген төтенше жағдайға байланысты мешіттерде жұма намазы уақытша оқылмайды. Дін өкілдерінің айтуынша ғибадат үйлері жабылмайды, бес уақыт намазға азан шақырылады. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы коронавирустың алдын алу мақсатында осындай шешім қабылдаған. Толығырақ тілші тарқатады. Бұған дейін апта сайын Орал қаласының орталық мешітінде 3000-ға жуық адам жұма намазына жиналатын. Ал адам көп шоғырланған орындарда жұқпалы аурудың таралу қаупі жоғары. Осыған орай жұма намазы уақытша тоқтайды. Әркім өз үйінде жұма намазының орнына бесін намазын өтейді. Бұл жердегі тыйым салыну мақсаты, жаңағы айтқанымыздай, жамағаттың денсаулығы маңызды. Сондықтан ислам діні адамның басына қауіп төнетін болса, ондай жағдайда бес уақыт намаз, жұма намазын, яғни үйде оқуға рұқсат береді. Сақтықта қорлық жоқ. Дін өкілдері мешітке келушілерді медициналық бетперде тағып келуге және намаздан тыс мешітте топтасып тұрмауға шақырды. Сонымен қатар мәлімдемеге сәйкес мешіт жанындағы асханаларда өтетін құдайы ас, садақалар уақытша тоқтатылады. Бұған қоса дәрістер онлайн режимде өтіп, жоспарланған жиындар мен шаралар кейінге шегерілді. Жалпы облыс бойынша барлық мешіттерде толықтай осы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының берілген пәтуасына амал жасап жатыр. Сабақтарға байланысты, одан кейін мешітке келушілердің сұрақ жауаптарына байланысты бізде қосымша арнайы чаттар ашылған. Сол чаттарда сұрақтарға жауаптар, одан кейін дәрістер солай орындалып жатыр. Айта кету керек, облыста барлығы 47 мешіт жұмыс істейді. Бүгінде ғибадат үйлерінде тазалық пен қауіпсіздік шаралары күшейтіліп, залалсыздандыру жұмыстары жүргізілуде. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы азаматтарды сабырлы болуға, орынсыз үрейленбеуге шақырды. Қатерлі індет өршіген уақытта тұрғындардың топтасуын шектеп, сақтық шараларын орындауға әрбір адам атсалысқан жөн. Себебі мемлекет үшін адамның өмірі мен денсаулығы ең басты құндылық. Гүлсара Марат, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.